Шахмет Хусайнов атындағы облыстық қазақ музыкалық драма театрында Алаш пластикалық драмасының премьерасы өтті. Қойылымда ұлтұстаз атанған алып тұлға Ахмет Байтұрсынұлының шығармалар арқылы Алаш зиялыларының қилы тағдыры мен ұлт мүддесін алға тартқан өр рухы сахналанды. Болашақ ұрпақ қамы үшін басын бәйгеге тіккен небір ақтаңдықтар жазықсыз жапа шегіп, адам айтқысыз азап көріп, ит жеккенге айдалып атылып кеткені әмбеге аян. Бұл бар ғұмырын арнаған алаш арыстары жайлы өзгеше сарында толғайтын спектакль дейді қойылымның қоюшы режиссері. Бұл қойылымда жалпы тек қана Ахметтің айналасындағы, Ахметтің жеке басындағы халықтық трагедия емес, бұл жерде түгел алаш зиялыларының аңсаған мұраты, арзу арманы, солардың қол жеткізсек деген талпынған талпыныстары, бастаған үлкен бастамалары, аяқсыз қалған жоспарлары, жас ұрпаққа артып кеткен үлкен аманаты сол туралы сөз қозғайды. Бұнда жаңағы ерекшелігі бұл қойылымның бұл пластикалық шешімдермен шешілген режиссурасы. Бұнда көбінесе драмаға сәйкес кейіпкерлердің диалогы, үлкен паузалар ұстайтын немесе сөздің астарын ашатындай мүмкіндік берілмеген. Бұл жерде барлығы бір дене сияқты, бір адамның ағзасы сияқты әрекет ететін режиссуралық шешімге құрылған. Сұрқия саясаттың дауылына қарсы тұрып, қазақтың саяси теңдігі мен рухани кемелдігі жолында қызмет еткен Ахмет Байтұрсынұлының рөлін сомдаған актер Жалғас Тұйғынбаев қойылымда өзекті мәселенің бірі тіл екенін жеткізеді. Бұл образбен, бұл Ахмет атамызбен мен елге осы еліміздің құндылығын ең басты мәселесі қазіргі актуалды тақырып тіл жайында көбіне айтатын болам. Ахмет атамыздың бір керемет сөзі бар. Өзінің тілін жоғалтқан жұрт өзінде жоғалтады деген керемет сөзі бар. Жалпы тілімізді құрметтеуді барынша өзіміздің мемлекеттік тілімізде сөйлеуге мен өз басым сол позицияны ұстанып, осы Ахмет атам арқылы сол дүниені халыққа жеткізгім келеді. Сахнада актерлар қоғамдағы оқиғаларды, әрекеттерді мейлінше пластикалық тұрғыда көрсетті. Актерлар адам бейнесінде ғана емес, жануарлар кейпіне де еніп, көрермендерді өзгеше бір ойға жетеледі. Қойылымның ерекшелігі де осында. Бұл жерде хореографиялық дүниемен жаңағы драманың екеуін қосындысын айтуға болады. Бірінші рет мен көріп отырмын сахнадан. Бұл пластикалық драманың негізгі мәні қозғалыспен жаңағы адамның ішкі психологиялық толғанысының екеуінің жаңағы синтезделуін көрсетеді. Меніңше мынау сахналық декорацияның ішінде тек қана арқан болды, өйткені алаш кемеңгерлердің тағдыры сол жаңа арқанмен шенделген. Пластикалық драма көрермендердің көңілінен шығып, актерлер халықтың ыстық ілтипатына бөленді. Мақпал Ерғалиева, Жүрсін Өмірзақ, Бекжан Төлебек, Көкше ақпарат.